Қытайда балаларға қажетті шетелдік тауарларға деген сұраныс күннен күнге артып келеді. Мұндай үрдіс әр отбасыға екі бала сүюге рұқсат берілгеннен кейін байқалды. Бір қызығы, әлемдік фабрика саналатын Қытай елінің өндірушілері ата-аналардың сұранысын қанағаттандыра алмай отыр. Толығырақ тілші бейне материалында. Қытайдың екінші бала жөніндегі саясаты ана мен бала тұтынатын өнімдердің саудасына үлкен серпін әкелді. Биыл бұл саланың айналымы 435 миллиард долларға жетеді екен. Сауда министрлігінің мәліметінше, халық ең көп тұтынатын тауарлардың ішіне балалардың тағамы мен көлік кресласы кіреді. Бейбітри деп аталатын қаржылық веб-сайт 2020 жылға қарай бұл саладағы қаржылық айналым 600 миллиард долларға жетеді деп жазады. Сяо Сяоган Хэнан провинциясында тұрады. Ол тұңғышының еш нәрседен мұқтаж болмай өскенін қалайды. Сондықтан бағасы қымбат болса да, сәбиіне қажетті тауардың ең жақсысын, ең сапалысын таңдайды. Әсіресе шетелдік өнімдерге басымдық береді. Оған өз жалақысының 40% жұмсайды. Мен нәрестеге езіп беретін құрғақ сүтті, жаялықты, тамақ беретін қасыққа дейін шетел өнімін аламын. Ол өнімдерге сеніммен қараймын. Сапасы жоғары. Өз өнімдер мен әлемнің тең жартысын қамтамасыз етіп отырған Қытай жұрты балаларына шетелдің құрғақ сүтін езіп бергенді құп санайды. Сарапшылар бұл үрдіске әлеуметтік желілерде өнімге бейне шолу жасайтын ата-аналар себепкер болды дейді. Халық балалар тағамын өндіруде 100 жылдық тәжірибесі бар брендтерге көп сенеді. Менің ойымша шетелдік компаниялардың бұл салада ондаған жүздеген жыл тәжірибесі бар. Сондықтан мен олардың ғылыми ізденістері мен өнертапқыштығына сенемін. Тауарларына күмән келтірмеймін. Қытайда электронды коммерция саласында балаға қажетті тауарлардың саудасы бірінші орында тұр. Оның ішінде нәрестелерге арналған құрғақ сүттің көлемі бір жылда 52 мың тоннаны құрап отыр. Осылайша миллиардтық елдің миллиондаған нәрестесі әлемнің 70 елінен келетін 100 мыңға жуық тауарды тұтынады екен. Естеріңізге салайын, Қазақстан Қытайға құрғатылған бие және түйе сүтін шығару үшін үлкен жұмыстар істеп жатыр. Егер осы алып нарыққа өзіміздің өнімдерімізді шығарып бренд қалыптастыра білсек, үнемі сұраныс арта бермек. Нұрбек Бекен, Жаңсүй, Хабар 24, Бейжіңнен.